Шахарымызда заманауи әлемдегі білім мен ғылым атты дәстүрлі халықаралық ғылыми практикалық конференция жұмысын бастады. Конференцияға отанды ғалымдармен қатар 100-ге тарта шетелдік автор өз жобаларын ұсынған. Шараның басты қонақтары Жапонияның еліміздегі елшісі Итиро Кавабата мен Америка құрама штатынан тәжірибе алмасу бағдарламасымен келген Элизабет Блэкберн болды. Ғылыми конференцияның арнайы қонағы әрі қатысушысы Элизабет Блэкборнның арқа жеріне келгеніне бір жыл болған. Бүгінде қарағандылықтарға тіл үйретеді. Осыған дейін тілші қызметінде болған Элизабет өз шәкірттеріне журналистика саласы бойынша да бар білгенін үйретуде. Қазақ еліне келгеніне аз уақыт өтсе де туған жеріндей болып кетті, дейді шетелдік қонақ. Қазақ еліне келіп, ұстаздық қызмет атқарғаныма бір жылдың айналасы болып қалды. Мен өзім оқушылармен мақтанамын. Қазақстанда керемет жандармен бірге жұмыс жасау мен үшін үлкен мәртебе. Конференцияда мен өзімнің журналистік қызметім туралы баяндама оқимын. Ұстаздыққа да осы саладан бастау алып келдім. Аталмыш конференция биыл 15-ші мәрте өткізілуде. Бұл жолы ғылыми жиынды ұйымдастырушыларға 100-ге жуық шетелдік және 300-ге тарта еліміздің жоғарғы оқу орындарынан жобалар келіп түскен. Шараның басты мақсаты еліміздің және шетелдік ғалымдардың өзара пікір алмасуларына мүмкіндік жасау. Мұнда ғалымдар жетістіктерімен мақтанып, ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижелерімен бөлісе алады. Мәжілісмен Нұрлан Дулатбеков дағдарысқа қарамастан биылғы конференцияға қатысуға 600-ге жуық адам өтініш білдіргенін айтады. Нұрлан орынбасарұлы аталмыш жиын деңгейінің өскені жағымды жаңалықтардың бір деп бағалады. Қазір кризис дейміз, соған қарамастан осы конференция қатысушылардың санының 600-ге жетуі, бірнеше мемлекеттерден келуі, оның біздің әрқашанда болашақтың баспадан көрген осындай материалдарын шығарып, оны осы оқырмандарға ұсынатынымыздың барлығы сол біздің болашақтың бұрынғы қалыптасып қалған өзінің жаңа традициясының, өзінің жолының келе жатқаны мен өте қатты қуантады. Ал Жапон елінің елшісі Итиро Кавабата өзінің баяндамасында биыл елімізде өтетін Экспо 2017 көрмесіне тоқтала кетті. Итиро мырза әлемдік көрме 2005 жылы өз елінде ұйымдастырылғанын айтты. Сондай ақ елші Жапон халқы мен қазақ ұлты бауырлас болып келеді деп те мәлімдеді. Мен Қарағанды қаласына бірінші рет келіп тұрмын. Арқа жұртын алғаш көрсемде мен жүздерінен жылылық байқадым. Негізі жапондықтар мен қазақтар түр сипаты жағынан, менталитет жағынан бір-біріне жақын болып келеді. Қазақ елі табиғи ресурстарға бай болса, жапондықтар жаңа технологиядан алдыңғы қатарда. Қос мемлекеттің айырмашылығы осы ғана деуге болады. Конференция барысында мемлекетіміздің әлеуметтік-экономикалық мәліметтері мен құқық тарих бағытындағы баяндамалар оқылды. Сонымен қатар ел президентінің Қазақстанды дамыту мәселелерін шешу жолындағы еңбегі мен бүгінгі экономикалық дағдарыстан оңай өту жолы қарастырылған баяндамалар ерекше қызығушылық туғызды. Ұйымдастырушылар болашақта конференцияға қатысушылар сан артып, ғылыми тәжірибелік жұмыс істеудің бағыты айқындала түседі деген сенімде. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.